Ағаштан бал, шөптен сүт тамсын деп молшылық пен тоқшылық тілескен осайды. Ендеше еліміздің дәулет артсын. Кеше күллі күншығыс жұрты жаңа жылды қарсы алды. Әз наурыз тек жұмыр басты пенденің ғана емес, тұмса табиғаттың да төл мерекесі. Алтай қыстан аман шыққан жан жануардың аузы көкке тиеді. Тал терек бүршік жарып, бел белесте көк қылаулайды. Ақкөбік қарды жарып шығатын бәйшешектің өзі жалғанға жаңа жыл келді деп жар салады. Қазақстан халқы биыл да әз наурызды ерекше сән салтанатпен қарсы алды. 5 күн демалыс жарияланды. Ел жұрт ағарған ішіп, арқа жарқа болды. Көкпер тартып, ат шаптырып, палуан күрестіріп, қыз бозбала қызық қуды. Ұлттық құндылықтар ұлықталды, дәстүр дәріптелді. 365 күннің өз несібесі бар. Сондықтан әр жыл қазақ үшін қастерлі. Еліміз есеншілікте жылқы жылына да жетті. Өйткені ат ер қанаты. Алаш баласы тақымы арғымаққа тисе арқаланып, қайратына қайрат қосқан. Сол арғымаққа мініп, Алтай мен Атырау, Арқа мен Арал арасындағы кең даланы бізге аманат қалдырды. Қазақ өзі есеген баласын ат жалын тартып мінді десе, елге бас болған азаматын атқа мінер атаған. Қазақ үшін биліктің де биік шыңы аттың үсті. Ел ағасын ат үстінен түспеген жан деп төбеге көтереді. Ескі жылда елдің ертеңі үшін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ат үстінен түскен жоқ. Кеше ғана бір сәтке дамылдап, қазақ ел алаңында халықты әз наурызбен құттықтады. Жылда мереке 22 күні тойланса, биыл бір ерекшелігі Біріккен ұлттар ұйымының тізбесіндегі ресми ретімен, яғни 21 күні аталып өтті. Еркін таң атқанұлы. Мерекенің мәні көңіл күйде емес пе? Президент Нұрсұлтан Назарбаев та ұлыстың ұлы күнінде ерекше көңілді болды шамас. Биде биледі, әнді айтты. Желіп жүрген жайлауда бөкен күнді ұлт өткерді. Дегенмен көңіл жүрген көк дөнен ғой қас қағымда аспандағы айға далып барады. Елордадағы негізгі мереке қазақ ел атты монумент алдындағы алаңда өтті. Президент қалың бұқараны тұтас Қазақстанның халқын құттықтады ұлыстың ұлы күнімен. Ұлыстың ұлы күні деген мемлекеттің ұлы мерекесі деген сөз. Ұлыс деген жаңа жыл деген сөз. Күн мен түн теңеріп, көктен басталып, бүкіл адам да жануарлар да осы кезде тіріліп, қимылдап, табиғатқа бірге оянатын тамаша кез. 5000 жылдан бері қарай аталып келе жатқан әз наурыз тәуелсіздігімізбен бірге менің жарлығыммен осыдан 23 жыл бұрын қайтып келді. Содан бері бұл мереке елдің бірлігіне, татулығына, тұрақтылығына жұмыс істеп келе жатыр. Бұл мереке барлық ұлт пен ұлыстардың мерекесі. Бұл мереке барлық діндарлардың мерекесі. Бұл бірліктің мерекесі. Бірліктің арқасында мемлекет өседі, өркейеді. Береке бірлікте, елдің басшысы татулық, бірлік пен ынтымақ жайын баса айтты. Бұған дейін тым көп қолданылып, ақжемдене бастаса да қайталайын ырыстың алды ынтымақ. Бұны қысқа күнде 40 құбылатын жаһанның саясатын бағып отырған саналы жан түсінеді. Қаласақ та, қаламасақ та, Қазақстан сол жаһанмен жақын араласуға мәжбүр. Көрші көлем бар, жуық бөтен бар. Қас қағым сәт сияқты бар болғаны 23 жылдың ішінде Қазақстан танымастай болып өзгерді. Бүкіл дүние жүзіне белгілі болды. Өскен, өркендеген елдермен терезесі тең болды. Дүние сыйлайтын халық болдық. Ішіміздегі көп ұлтты халқымызды, көп дінді халқымыздың бірлігін сақтап, соның арқасында еңбекпенен өсіп, өркендеп келе жатырмыз. Болашағымыз жарқын. 2050 жылға дейін бағдарламамыз бар. 30 өскен, өнген елдің арасына кіреміз деген үмітіміз бар, жұмысымыз бар. Бірлік болса, татулық болса, тыныштық болса, осының бәрін өтеміз, барлығын жеңеміз. Қазақ елінің бақуаты артып келеді деді президент. Жаңа жұмыс орындары, еңбекақы, жәрдемақы мүмкіндігінше көбейіп келеді. Қай салада болмасын, алға ілгерілеу бар деді мемлекеттің басшысы. Айқын бағыт, түзілген бағдарламалар бар, ең бастысы үмітсіз емеспіз. Әз наурыз бәрімізге құтты болсын. Келешегіміз біздің баянды болсын. Айларымыз да, жылдарымыз да Қазақстанға
бақыт әкелсін. Қазақ халқының бірлігі жасасын. Мәңгілік еліміз жасасын. Қазақстан гүлдене берсін. Қазақ халқының болашағы жарқын болсын. Баршаларыңызға, әр жанұяға шын жүрегімнен зор бақыт, тыныштық, береке, бірлік тілеймін. Президенттің тілегі осындай, ал тілекті тірлікке ендіретін сіз, сіз бен біз. Наурыз бір ерекше мереке емес пе? Сол ерекше мерекенің қызығын көруге келген жұрттың қарасы қалың болды. Тек осында бірлікте, жақсылықта жүре берейік. Еліміз аман, жеріміз тыныш болсын. Поздравляю всех жителей города и Республики Казахстан с праздником Наурыз. Мы приехали с России, нам очень вас нравится. Хороший город. С праздником вас всех. Көптен күткен көктем айы құтты болсын халыққа, береке әкелсін, ақ мол болсын, халқымыз аман болсын. Еркін Таңатханұлы, Дархан Әлібек, Замир Убайдаев, Апта.кз.